Атырау облысында көктемгі егіске дайындалған 5000 гектарға жуық алқаптың 4000 гектары су астында қалды. Тасқыннан зардап шеккен өңірдің бірі Махамбет ауданы 55 шаруашылықтың жерін су шайып кеткен. Шаруалардың жайы не болмақ? Жайықтың деңгейі көтеріліп жатыр ма? Осы және өзге де сұрақтарға Махамбет ауданы әкімінің орынбасары Арман Әбділғалиев жауап береді. Арман мырза, амансыз ба? Бізді естіп тұрсыз ба? Қайырлы күн. Естіп тұрмын. Әңгімені су шайып кеткен егіс алқаптарынан бастайық. Ауданда қанша шаруашылықтың жерін су шайды, қанша гектар? Жалпы Махамбет ауданы бойынша халық саны 30940. Махамбет ауданына қарасты 9 ауылдық округ, 21 елді мекен бар. Сол 21 елді мекеннің 17-сі жайық жағалауында орналасқан. Қазіргі таңда осы аудан бойынша 17 ауылдық округтерде толықтай бөгеттер соғылды. Аудан бойынша 105 шақырым бөгет соғылды, оның 25 шақырымы жаңадан соғылды. Қазіргі таңда ауылда осы су қарқыны әлі келуде. Бәсең деген жоқ, қауіп өте төндіріп тұр. Арман мырза, айтыңызшы, жалпы дәл қазір Махамбет ауданының тұсындағы жайық өзенінің деңгейі қандай болып тұр? Жалпы су қашан қайтады деген болжамдарыңыз бар? Өкінішке орай аудан әкімінің орынбасарымен байланыс үзіліп кетті. Хабарымыздың барысында біз тағы да қосылуға тырысатын боламыз. Әзірге хабарымызды жалғастырсақ. Байланыс қайттан қалпына келген сияқты әңгімемізді арғарай жалғастырсақ. Арман мырза, естіп тұрсыз ба? Естіп тұр. Енді жайықтың деңгейі. Біздегі қауіпті деңгейі 8 метр 50 сантиметр болатын болсақ, бүгінгі күнге бізге келіп отыр 10 метр 24 сантиметр, яғни метр жарының үстінде су келіп тұр қазір. Бүткіл елді мекендердің барлығын қазір су қоршады, бөгеттермен осы күндізіне кезекшілікте қорғап жатырмыз ауылды. 21 елді мекен бар дедіңіз, оның 17-сі жайықтың жағалауында орналасқан екен. Енді үлкен жұмыс атқарылды, бөгеттер салынды. Сол бөгеттер шыдас беріп тұр ма суға? Бөгеттер шыдас беріп тұр. Бүгін өздеріңіз көріп отырғандай, қазір менің артымда Жалғансай ауылы Махамбет ауданына қарасты. Бүгін түнде осы бөгеттің бір шеті жарылып, елді ауылдың тұрғындарын қауіпсіз аймаққа көшіруге тура келді. Соның салдарынан түнгі 4 сағаттай жұмыс жасалып, сол бөгет бұзылған бөгет қайта жөнделіп, қазір осы жердегі тиісті жұмыстар атқарылуда. Жалпы ауылда қанша үйге су кірген еді бірнеше ай бұрын қарғын су келгенде? Қазіргі таңда су кірген үйлер тіркелген жоқ. Сәйкесінше бізде ауданымыз ауыл шаруашылығына мамандандырылған 66 егіс пен айналысатын шаруа қожалығының егіс су басты, 29 мал шаруашылығымен айналысатын шаруалардың қораларын су басты. Суды күндіз-түні күзету енді әрине қиын, дегенмен де қазір күш жеткілікті ме? Осы жұмыстарға негізінен ауылдың осы тұрғындары, азаматтары барлығы қоян қолтық күндіз-түні осы жерде жүріп жатыр. Сонымен қатар әскери құрылымнан 600 адам келді. Төтенше жағдай министрлігінің қызметкерлерінен 200 адам келіп, қазір осы ауданымызда бізбен бірге. Арман мырза, жалпы тасқыннан зардап шеккен аудандардың бірі Махамбет ауданы, жалпы бұл 55 шаруашылықтың жерін су шайып кеткен екен осы ауданда. Қазіргі таңда судан зардап шеккен шаруаларға қандай көмек қарастырылған, қандай көмек беріп жатырсыздар, басталып кетті ме? Жоқ, қазір бізде судың қауіпі әлі бар. Су әлі бізде төмендеген жоқ. Сондықтан біздер алда уақытта комиссия құрылып, зерделеу жұмыстарын жүргіземіз. Содан кейін тиісті шаралар қабылданатын болады. Қазір енді су басқан үйлер жоқ деп отырсыз, дегенмен де эвакуациялық орталықтар дайын ба? Бізде аудан бойынша 22 эвакуациялық орындар дайындалды. Мынау Махамбет ауданына қарасты біздерде 9 ауылдық округ бар деп айттым ғой, сол Талдыкөл елді мекенінде қауіп төнуіне байланысты тұрғындарды Атырау қаласындағы АПЕК колледжіне көшірдік. 231 тұрғынды қауіпсіз жерге көшірдік.
Енді мамандар не деп жатыр, қандай болжам жасап жатыр, су қашан қайтады дейді? Ол жөнде нақты мен айта алмаймын, себебі судың қарқыны әлі бәсеңдеген жоқ. Кеше бізде 0 көрсетсе, бүгін таңда плюс 4 көрсетіп тұр, сондықтан менімше әлде келетін сияқты су. Арман Мырза, енді жаман айтпай жақсы жоқ дегенмен де келесі жылы қарғын су қайта соқпасын әрине бізде тілекшіміз, дегенмен де бола қалған жағдайда мына қапшықтан тұрғызылған бөгеттер шыдас бермейді ғой. Қандай шаралар қолданып жатсыздар? Қазір қолда сіздің артыңыздан көріп тұрмыз, біраз техника бар екен, соны пайдаланып қазір бөгеттер соғылып жатыр ма? Келесі жылы осындай жағдай болмас үшін не істелініп жатыр? Енді мен жаңа әңгіменің басында айттым ғой, жалпы аудан бойынша 105 шақырым бөгеттеріміз болатын болса, оның негізгі 80 шақырымы бұрынғы бөгеттер. Солар қалпына келтіріліп, нығайтылып, қайта соғылды. Қазір енді осы бөгеттермен ауылымызды қорғап отырмыз. Жақсы, енді судың қаупы тезірек қайтсын. Таңмен таласып бізге ақпарат бергеніңізге рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған Махамбет ауданы әкімінің орынбасары Арман Арман Әбділғалиев.